Сіз бұл хатты алған кезде, мен бұл фәниде жоқ боламын. Әке, оралған соң анамды іздемеңіз. Немістер анамды жоғалтып, қатты қорлады. Төбесінен темір жұлдызды қыздырып басып, бетін кездікпен тілгілеп, көзін ойып, астыңғы ернін кесіп алды, әке. Мамам Фрицтің бетіне түкірді. Ыза болған немістер анамды дарға асып, кейінгесін қайта жиғызып, аузынан тапаншамен атып салды, әке. Анамның кеткен кегін ал. Әке, білесіз бе, мен бүгін 15 жасқа толдым ғой. Сіз қазір мені көргеніңізде мүлдем танымай қалушы едіңіз. Мен өте жүдеумін. Терлерім сүйектеріме жабысып, көзім ұясына тығылып, жағым суалып, арып ашып қалдым, әке. Есіңізде ме? Осыдан 2 жыл бұрын, менің 13 жасқа толған кезім, сіз маған сол кезде үлкен болып өс, бақытты бол деп едіңіз ғой. Қазірше, ал қазір мен тіпті өз-өзімді танымаймын. Бұрынғыдай бұратылған бір мұнда жоқ. Жөтелген кезде қан қысып жүрмін, әке. Мұнда немістер жас демей, кәрі демей, бәрін азаптап, қорлап жатыр. Мен неміс бароны Шерлон деген адамға жұмыс істеймін. Ертеден қара кешке дейін кір жуамын, еден тазалаймын. Барон айтады, сен азиатка, орыстарға сатылғансың, сондықтан да сен астаудан тамақтанасың, дейді, әке. Маған тіпті адам құрлы адамға санамай, маған астаудан тамақ береді. Онда да күніне бір ақ рет. Бүгін істедім, мұндағы бар бала шағаны немістер тиеп эшелонға кетпекші. Ал мен бармаймын, лағнет атқыр, барғым келмейді. Одан да мені өлім құтқарады, әке. Анам үшін, мен үшін кек алыңыз. Қош бол, әке, мен өлуге барам.